Қазақстандық ғалымдар жазған мақалалардың 1/3-і әлемдік ғылыми кеңістікте құндылығы төмен басылымдарда жарияланады. Бұл туралы Алматы Менеджмент университеті жанындағы ғылыми зерттеулер орталығының директоры Данияр Сапарбаев мәлімдеді. Сарапшының пікірінше, кейбір авторлар мұндай қадамға білместіктен барса, кейбірі біле тұра істейді. Осы мәселені тілшіміз зерделеп көрді. Данияр Сапарбаевтың айтуынша, 2011 жылдан бастап отандық зерттеушілер шетелдік басылымдарға жиі мақала шығарып келеді. Өйткені сол жылы PhD докторы атану үшін ғылыми мақалалардың біреуі міндетті түрде шетелдік журналда жариялануы тиіс деген талап енгізілген. Ережеге сәйкес Web of Science пен Scopus ақпараттық базаларында көрсетілген басылымдарда шыққан мақалалар ғана есепке алынады. Осы саланы 6 жылдан бері зерттеп келеміз. Скопуста шыққан қазақстандық ғалымдардың мақалаларының 1/3-і сапасы төмен журналдарда басылады. 2017 жылы Scopus базасын жасаған Elsevier компаниясы тұңғыш рет 300 журналды өзінің базасынан алып тастады. Бір қызығы, қазақстандық бірқатар авторларының мақалалары осы журналдарда басылған. Жалпы Скопусқа техника, медицина және гуманитарлық сала бойынша 22,000-нан астам журнал кіреді. Мамандардың пікірінше, Scopus биылда рейтингі төмен журналдарды өзінің мәліметтер базасынан шығарып тастауы мүмкін. Ол ресми журналдар. Бірақ олар мақалаларды өзіне қабылдаған кезде экспертиза жақсы жүргізбейді. Сондықтан дұрыс жақсы мақалада ол өтеді, ол өту керек. Солармен қатар некорректный жаңағы ғылыми негізі аз, ондай жариялыққа жарамайтын статьяларды өтіп кетеді. Шетелдік беделді басылымдар ортанқол мақаланы шығармайтыны белгілі. Ал әншейін атақ болса дейтіндер үшін сапасы төмен журналдар мен арнайы делдал фирмалар жұмыс істейді. Қазақстанским авторам, прежде всего молодым авторам. Қазақстандық әсіресе жас авторлардың журнал таңдау кезінде сақ болғаны жөн. Делдал фирмаларға мүлдем жоламау қажет. Жасыратыны жоқ. Ақшасын төлесе, мақаласын аударып, рәсімдеп, журналдарға, оның ішінде Scopusқа кіретін журналдарға да шығарып беретін фирмалар бар. Әрине, ол деңгейі өте төмен журналдар. Сондықтан Данияр Сапарбаев биылдан бастап журналдардың сапасын бақылауды қолға алған жөн дейді. Тіпті мақаласын рейтингі төмен журналдарға шығарған зерттеушілерді қорғауға жібермеу керек деген ұсынысты айтып отыр. Улан Наринбек, Сержан Жұмабаев, Едуард Кон, Хабар 24, Алматыдан.